Сіз жаңа пәтер алуды армандайсыз ба? Бірақ қаржы жеткіліксіз бе? Шешімі бар. Оңтүстік Қазақстан облысы әкімдігі Нұрлы жер тұрғын үй құрылысы бағдарламасын ұсынады. Нұрлы жер бұл тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі арқылы кредиттік тұрғын үй салу. Оңтүстік Қазақстан облысында осы бағдарламаға сәйкес 5 жыл көлемінде 20 мыңнан астам отбасына кредиттік тұрғын үй құрылысы жоспарлануда. Бір шаршы метр құны 140 мың теңгеден бастап 220 мың теңгеге дейін. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкіде депозит ашып, пәтер құнының 30%-ын жинақтап немесе салып, бағдарламаға қатысуға өтініш беріңіз. Жинақтау шотын ашу, келісім шартқа отыру және келісім бағасын өсіру комиссиясыз 0 теңге. Нұрлы жер бағдарламасымен тұрғын үй алу енді оңай. Нұрлы жер бағдарламасы баспана алу үшін ең жақсы шешім. Нақты мәліметтерді тұрғын үй құрылыс жинақ банкі офистерінен ала аласыз.